Алем бойынша COVID-19-дан қайтыс болған марқымдардың саны 4 миллионнан асып жығылады. Вирустың британдық альфа түрінен үндістандық дельта түрі тез таралып жатыр. Алымдар вирустың осы түрі адамдардың індетті тез жұқтырып, екесе аурухана кереуетіне танылуына себепкер болған анықтапты. Қайғылы статистикада пандемияның бірінші жылында вирустың кесірінен 2 миллион адамның қаза тапқаны белгілі болды. Қалған 5 айда тағы 2 миллион адам жан тапсырған. Осылайша вирустың мутацияланған анық аңғаруға болады. Вирустың жаңа түрлері жұқпалы әрі одан дүние салған марқымдардың саны артып, вакцинацияның әлі келмей жатыр. Қазіргі таңда ақш Ұлыбританиясында байқуатты елдерде вирусты жұқтырған жағдайлар азайып, Латын Америка аумағының басым көпшілігінде эпидемияға әлі тойтарыс бере алмай келеді. Өңірлерде наурыздан бастап індеттің жаңа толқыны басталды. Боливия, Чили, Бразилия мен Уругвай елдері вирустың таралуын тоқтатып, азаматтарға екпе салу науқанын ұйымдастыра алмай отыр. Бір апта бұрын Пан Американың денсаулық сақтау ұйымының директоры оңтүстік және солтүстік Америкада дәрі-дәрмек тапшы екенін мәлімдеді. Үлкен шетелдіктің елдері кедей әрі дамушы елдерге COVID-19-ға қарсы 1 миллиард доза вакцина беруге уәде берді. Аталмыш көмек алушы елдердің тізімінде Үндістан да бар. Үнді елінде коронавирустан қайтыс болған марқұмдардың саны көп. Статистикаға сәйкес, аталмыш елде күн сайын әлемдегі әрбір үшінші жағдайдың тіркелетінін айтады. Бірақ сарапшылар ресми мәліметтер шынайы көрсеткіштерге қарағанда әлдеқайда көп екенін айтып отыр. Мәскеудің мәрі Сергей Собянин Астанада эпидемиологиялық жағдайдың нашарлап жатқан мәлімдеді. Тосын жағдай мәскеуліктердің 60%-ы екпе салып немесе коронавируспен ауырып жазылғанына қарамастан болып жатыр. Астананың басшысы жағдайдың күрт нашарлауы вирустың жаңа толқына мутацияға ұшырауымен байланыстырады. За буквально считанные дни. Санаулы күндерде вирусты жұқтырған науқастардың саны артты. Біз мұны ПТР-тесттің нәтижесінен көріп отырмыз. Көрсеткіштер 3000-нан 7000-ға дейін өсті. 3000 до 7. Собянин COVID-19-дың көрсеткіштері әлі де болса артып келетінін айтады. Роспотребнадзордың басшысының сөзіне сенсек, соңғы 2 аптада азаматтар коронавирустың үндістандық штамын жұқтырып жатыр. Это совершенно очевидная ситуация. Бұл қалыпты жағдай. Ғалымдар вирусты жұқтыру деректерін осы штамның жұқпалуы болуын ауырып шыққан адамдардың антиденесі мен жаңа штамға вакцина шыдас бере ме деген сұрақтарды жан жақты бақылап тексеріп отыр. Мәскеудің мэрі жаңа карантин шектеулерін енгізбеді, алайда ол жағдайды бақылайтындығын қоса айтты. Мэр Астанада COVID-пен күресу үшін жаңадан аурухана кереуеттерін дайындауға уәде берді. Бір апта бұрын Мәскеудің бас санитарлық дәрігері сауда, білім беру мен ойын сауық саласында жұмыс жасайтын қызметкерлердің 60%-ы вакцина қабылдауы керек деп үкім кесті. Содан кейін Собянин тиісті қаулыға қол қойды. Мария еркінен тыс екпе қабылдауға мәжбүр болған жанның бірі. Не я решила, а, наверное, за меня. Мен үшін шешім қабылдады деп айтсақ дұрыс болар. Собяниннің қаулысынан кейін жұмыстан қағылмас үшін осындай қадамға барамын. Мен мүлдем екпе салдырғым келмеді. Мәскеуліктердің міндетті түрде екпе салуға қатысты пікірі қақ жарылды. Я считаю, вообще екпе салу маңызды деп есептеймін. Бірінші кезекте елдегі жағдайды дұрыстайды. Біздер ешқандай шектеусіз өмір сүре аламыз. Барлығы екпе салдырып бұрынғы өмірге қайта оралғанда күтіп жүрмін. Ертеректе президент Владимир Путин екпе салу ерікті түрде болатын айтқан еді. Бір қаулының шешімі екінші қаулының шешіміне кері қар келеді. Ерікті түрде десе неге міндетті болуы керек? Адамдарда таңдау мүмкіндігі болуы шарт. Оларды екпе салмаған үшін жұмыстан шығарып жіберуге болмайды. Ресейде ресми мәліметке сүйенсек, өткен тәулікте коронавирусты 14 мың адамның жұқтырғаны белгілі болды. Жалпы пандемия кезінде COVID-19 бен 5 миллион азамат ауырып, 127 мың адам қайтыс болған. Бұрынғы сириялық шаруа Хусейн Махмуд соғыстан бастауғылау үшін Хама провинциясында орналасқан үйінен қоныс аударуға мәжбүр болыпты. Қазіргі таңда Махмуд солтүстікте орналасқан Идлиб қаласындағы лагерде өмір сүреді. Ай сайын ол әйелі мен 13 баласына гуманитарлық көмек пен азық-түліктің бірінші қажеттілік тауарларын алып отырады. Гуманитарлық көмекті екінші айға зорға жеткізеді. Ер адам осындай тіпті көмектен қағыламыз ба деп қорқады. Егер көмек болмаса, аштық болады. Біздер қайда барарымызды білмейміз.
Миллиондаған адам Сирияның солтүстік батысындағы әскери қақтығыстан бас сауғалау үшін қоныс аударып, қазір лагерде өмір сүруге мәжбүр. Олардың көбі Түркиядан келетін гуманитарлық көмекке иек артып отыр. Бір айда Біріккен ұлттар ұйымының мыңдаған көліктері келеді, алайда Сирияның билігі шекараны жауып, гуманитарлық көмекті тек ресми каналдар арқылы тасымалдауды талап етуде. Біріккен ұлттар ұйымы бұл шешім адамдарға залал тигізеді деп алаңдайды. Лагерде шамамен 250 отбасы, 1700-ге жуық адам бар. Егер шекараны жауып тастайтын болса, орталық аштандырылады. Өткен жылы Түркиядан келетін гуманитарлық жүк көліктерінің саны бір шекара бекетіне дейін қысқарды. Егер қауіпсіздік кеңесі Біріккен ұлттар ұйымының көліктеріне жүруге рұқсат бермесе, бекет шілдеде жабылып қалуы тағы да мүмкін. Бекеттің жабылуына Қытай мен Ресей сынды алып елдер қарсы. 8 нанды 2 миллионнан астам адам алады. Егер мандатты ұзартпаса, гуманитарлық салада тоқырау басталады. Бұл лагерде COVID-19 вирусының таралуына да алып келеді. Идлиб провинциясы Сирия көтерушілерінің соңғы тірегі. Мұнда 3 миллионға жуық адам тұрады. Шамамен 800 мың адам гуманитарлық көмекпен күн көріп отыр. Жексенбі күні француздың сайлаушылары өңірлердің сайлауына дауыс беру үшін арнайы участоктарға барды. Президент сайлауына бір жыл қалғанда өңірлердің атқарушы органдарын бұқара халық сайлап алады. Болжам бойынша орындықтардың көбі оңтүстік блокта болмақ. Мәселен, Марин Ле Пеннің ұлттық жиналыс партиясы екінші орынға табан тірепті. Оңтүстік орталық республикалық партия жеңіске жеткен екен. Президент Эммануэль Макронның саяси күші сайлаушылардың небәрі 10%-дық дауысын жинап үлгерген. Бұл саяси доданың екінші турына қатысуға мүмкіндік береді, алайда көбінің нәтижеге көңілдері толмайды. Азаматтардың сайлауға қатысуға байланысты мәселелерді тарқататын болсақ, бұл сайлау 26.7%-бен француздың тарихында қалмақ. 2015 жылғы көрсеткіштер 43%, ал 2010 жылы 40% азамат дауыс берген екен. Бір жарым жыл оқшаулану, коменданттық сағат пен шектеу шараларынан кейін азаматтар сайлау учаскелерінде кезекке тұрып, дауыс бергеннен гөрі жағалауда жатып демалуды жөн деп санаған. Дауыс беру өте маңызды, бірақ бұл соңғы жылдары біздер саясатпен байланысты барлық мәселеде тысқары қалғанымызды сезіндік. Мінекей нәтиже осындай болып отыр. Біздер азаматтық борыштан гөрі демалғанды жөн деп таптық. Әрине, дауыс беру маңызды, бірақ мен үшін бұл приоритет емес. Азаматтармен бірге елдің президенті Эммануэль Макрон да дауыс берді. Ол жағалауда орналасқан Летука қаласында жұбайы Бриджитпен келіп дауыс берді. Сауалнамалардың нәтижесі бойынша президенттің партиясы Францияның 13 материктік бөлігінде жеңіске жетпейді, бірақ президентті өңірлерде ұйымдастырылатын сайлауға көңіл бөлмейді деп нағандар бар. Саяси доданың екінші кезеңі 27 маусымда ұйымдастырылмақ. Он бес айға жалғасқан карантиннен кейін Барселонаның түнгі клубтары мен барлары меймандар үшін есіктерін айқара ашты. Каталонияның билігі карантин талаптарын бәсеңдетті, бірақ азаматтар кейбір шектеу шараларын ұстануы шарт. Аталмыш мекемелер түнгі 3:30-да жабылып, ғимараттың ішінде адамдар бетперде тағып жүруі керек, және адамдардың санында да шектеу бар. Егер баз біреулер коронавируспен ауырып қалса деген күдікпен түнгі клуб пен барларда келген қонақтарды тіркеп, олардың мәліметтерін бір айдай сақтауы қажет. Түнгі көңіл көтеру саласы бірінші болып жабылып, соңғы болып ашылуда. Егер пандемия испан қоғамына үлкен зиян келтірсе, бірінші болып жабылып, соңғы болып өз жұмысына кіріскен саланың жағдайын өздеріңіз бағамдай беріңіздер. Біздерге пандемия қиын соқты. Ал Ұлыбританияда жаппай екпе салу науқаны жалғасуда. Қазір жастарға басымдық берілген. Лондонның Тоттенхэм Хотспур, Стэнфорд Бридж пен Вэлли және өзге стадиондары уақытша COVID-19-ға қарсы екпе салуға болатын медициналық мекемелерге айналды. Премьер Борис Джонсон карантин шектеулерін 19 шілдеде бәсеңдетіп, алып тастауды жоспарлап отырған айтады. Ертеректе карантин талаптарын 21 маусымда бәсеңдету көзделген еді. Алайда вирусты жұқтырудың жаңа толқыны бұл жоспарды іске асыруға кедергі келтірді. Себебі сырқаттанғандардың 90%-ында коронавирустың үндістандық дельта штамы анықталуда. Біздер УЕФА мен талаптарын талқылап, жағдайды сараптайтын боламыз, бірақ ең басты мақсат қоғамдық денсаулық сақтау жүйесін аман сақтап қалу.
Лондонның Уэмбли стадионда топтық ойындардан өзге 1-8 финалы, жартылай финал мен және чемпионаттың финалында ұйымдастырылмақ. Оралдың Златоустынан шыққан 82 жасар Анна Бредникова ғаламторда жұлдызға айналды. Әлеметтік желілерде оның суреті мен бейне жазбасы қаралымы көп болып жүздеген адам комментарий жазыпты. Мына аумақтың баршасын Анна Алексеевна ауарайына қарамастан жинайды. Ол жазды шөп жылып, қоқыс жинап, қорап қалған ағаштарды есіп, бірінші қабаттың қасбетін сырлайды. Ал қыс болса, зейнеткер қарашып, баспалдақтарда жиналған мұзды ояды. Ол басқарушы компаниядан айына 800 рубльдай сия қалады екен, алайда зейнеткер тегін жұмыс жасай алатынды айтады. Аулада жүріп, шашылып жатқан қоқысты жинаймын, кейін қоқысты апарып жәшікке саламын, ағаштарды кесіп, сыпырамын, тазалықты қадағалап жүремін, барлығын сыпырып тазалаймын. Біреу еңбегінделіп 100 рубль, енді біреуі 50 рубль беріп кетеді. Анна Алексеевна 5-ші қабатта өмір сүреді. Оның күні таңғы 6-дан басталады. Ол жоғарғы қабаттан асықпай түсіп, подъездің ішін тап-тұйнақтай қылып жинайды. Ол әуелі сыпырып, кейін бетон еденді жуып алады. Все хорошо, ходит везде, убирается. Әжей барлық жерді жинастырады. Оның тіпті қашан демалатында білмеймін. Таңертең тұрып, қоқыс тастауға барсаң, ол шөп жұлып жүреді. Мұнда барлығын жинап береді. Все помогает. Сразу видно, у нас все полисадники уходят. Біздің аула жинаулы таза тұрады. Барлық қоқысты зейнеткер жинайды. Барлық көршілердің қоқыстарын жинайтын әжейді түсінбейтін тұрғындарды аз емес екен. Алайда Анна Алексеевна ешкімнен мақтау күтпейтін айтады. Ол 16 жасынан бастап еңбекке араласқан. Зейнеткер әжей сүйікті жұмысымен айналысып, айналасын жинап жатқанына риза екен айтады. Ресейдің билігі елде коронавирусқа байланысты жағдайдың күрт нашарлап кеткенін мәлімдеді. Соңғы күндері елде 17 мың адамның жұқпалы індетті жұқтырғаны белгілі болыпты. 17 маусымнан бастап күн сайын осы вирустың кесірінен 400 адам дүние салған. Ертеректе Мәскеуде коронавирустың тез таралуына байланысты сауда, білім беру мен түрлі қызмет көрсету саласында жұмыс жасайтын мамандардың 60% екпе салу керек деп шешім қабылдады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі ревакцинация жасау керектігін айтады. Министрліктің ұсынысы бойынша эпидемия тез таралған шақта екпені әрбір 6 ай сайын, ал жағдай қалыпты болса жыл сайын вакцина алуға жет. Бірақ ресейліктердің кейбірі екпе салу бетперде тағу мен қолғап киіп жүруді жөн деп санамайды. Ревакцинацияға қатысты айтатын болсақ, мен және менің отбасым қайтадан екпе салмайды. Нужно сначала всем сдать на антитела, а потом уже. Біріншіден қандай да бір екпе салдырмас бұрын антиденеге анализ тапсыру керек. Біздер кеше сараптама жасатып, антиденелердің қажетті мөлшерде екенін анықтадық. Сол себепті қайтадан екпе салдыру мен бетперде тағып жүруді дұрыс шешім деп айта алмаймын. Антидене анықтайтын тестті тегін жасасын, сонда өмір сүру қолайлы болар еді. Мен вирустың бірінші толқында өзге қалада автобустың кондукторы болып жұмыс істедім. Вирусты жұқтырғаным жоқ. Қазірдің өзінде денім сау. Ну и по крайней мере сейчас тоже у меня никакого этого нет. Ертеректе Ресей Федерация президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков қайтадан екпе салу қажет дегендігін айтты. Анализдерге қатысты айтатын болса, қазір шынымен де қалтаны қағадым. Сараптамаларды тегін қылу мәселесі тіпті қаралып жатқан жоқ. Мен мұндай ақпаратты білмеймін. Не ведется, мне неизвестно, по крайней мере. Ресейде пандемия басталғалы бері 5 миллион адамның COVID-19 індетін жұқтырғаны белгілі болды. 130 мың азамат індеттің кесірінен көз жұмды. Еуропалық одақ Белоруссияға қатысты қосымша санкцияларды салды. Одақ мамырда Ryanair ұшағын Минскіде қондырып, оппозициялық журналист Роман Прототеевичті және оның сүйіктісін қамауға алған үшін жаңадан шектеу шараларын енгізіп жатыр. Бүгін біздер Белоруссияға қарсы ең үлкен санкцияны салдық. Шектеу шараларының аясында ұшақты мәжбүрлі түрде қондырған 86 жеке және заңды тұлғаға шектеу енгіздік. Бұл шаралардың баршасы Канада, Ұлыбритания мен ақшпен бірге келісіп мақұлданды.
Еуродақтың елшілері активтерді бұғаттау мен өткен жылы Беларуси президенті сайлауына қарсы шыққан жандарды басып жаншыған азаматтарға одақ елдеріне кіріп шуға тыйым салатын төртінші шаралардың пакетін қабылдады. Осы шараның аясында 70 беларус азаматы қара тізімге ілінді. 23 мамырда Рейэйр ұшағы мәжбүрлі түрде Минскіге қондырып, Прототиевичті қамауға алған кезде шектеу шаралардың төртінші пакеті дайындалып жатты. Санкциялар қаржы нарығы, мұнай секторы мен сондай-ақ белорусиялық калий тыңайтқыштар экспорттауға бағытталады деген болжам бар. Жалпы жақында өткен сайлаудан кейін Александр Лукашенко мен оның басқа саясаткерлерге европалық санкциялардың үш пакеті енгізілді. Олардың негізінен шенеуніктерге Европа мен ақшқа баруға және сол жерде бизнес жүргізуге тыйым салатын қара тізімдерді қамтып отыр. Лукашенко 1994 жылдан бері билікте келе жатыр. Ол тұтқындалған журналист оны құлатуды жоспарлаған және батыс оған қарсы гибридті соғыс жүргізіп жатқандығын айтады. Еще вопросы, коллеги? Бұл торнадодан кейінгі Чикагоның бүгінгі кескін келбеті дауылдың кесірінен инфраструктура қирап, абырой болғанда адам шығыны болмады. Біздер түнгі 11-де пойыз кетіп бара жатқандай дауыс естідік. Бәріміз жертөлеге жиналдық, кейін үйді соққандай дауыс естілді. Біздер кейін ағаштардың құлап шатыр шыққанын көрдік. Торнадо Витрюш пен Нипейру қаласына орнап 130 үйді қиратты. 22 мың отбасы жарықсыз қалыпты. 8 тұрғын түрлі жарақат алып ауруханаға жөнелткен. Мен әлі күнге дейін таңғалып отырмын. Алайда ешкім зардап шекпегеніне қуаныштымын. Үйді қайтадан тұрғызуға болады. Адамдар аман болса болғаны. Көршілерімізге құлаған ағаштарды жинастырып, тазалық жұмыстарын жүргізуге көмектесіп жатырмыз. Үй қирап тұр. Қалғандарын жинастыруға болады. Полиция қызметкерлері көп тұрғын ұялы телефондарына торнадо келе жатқан туралы хабарламаны оқып, қаладан кетіп қалғанын айтады. Сол күні Айова штатында да торнадо тіркелді. Онда бірнеше үй бұзылып, электр қуатының үзілуі басталған. Мичиган және Миссури штаттарында қатты жел соғып, нөсер жаңбыр жауған. Аталмыш штаттарда электр жарығынсыз қалған. Испания үкіметі каталониялық 9 сепаратистті кешірді. Олар 2017 жылы Каталонияның тәуелсіздігін алу үшін жұмыстанған үшін бас бостандығынан айырылды. Бұл кезеңнің аяқталғаны қандай жақсы. Олар кінәсіз бірнеше жыл түрмеде отырғаннан кейін біраз алаңдап жүр. 2019 жылы бір топ саясаткер мен белсендіні төңкеріс жасауға үгіттеді және мемлекет қаржысын негізсіз жұмсады деп 9 жылдан 13 жылға дейін бас бостандығынан айыру туралы үкім кесілді. Ертеректе олар испан сотының шешіміне қарамастан Испанияның құрамынан шығу туралы референдум ұйымдастырды. Кейін жергілікті әкімшілік Каталонияның тәуелсіздігін жариялады. Бұған жауап ретінде Мадрид автономды аймаққа төтенше жағдай енгізіп, оны уақытша басқаруын алды. Испания премьер-министрі Педро Санчестің айтуынша, кешірім шартты түрде берілген және бостандыққа шыққан азаматтар мемлекеттік лауазымдарға орналасуға тыйым салу туралы қаулы өз күшінде қалады екен. Үкіметтегі дереккөздер кешірім туралы қаулы ауыр қылмыс болған жағдайда жойылуы мүмкін екендігін айтады. Каталонияда испан халқының 1/5 бөлігі тұрады. Бұл ретте өңір елге жалпы ұлттық өнімнің 1/4 бөлігін беріп отыр. Бұл бюджеттен мемлекеттен алынған 16 миллиард евроға көп төлейді. Референдумның басты ұраны Мадрид бізді тонайт деген сөз болды. Қырықтан астам ел Қытайда біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссарына тәуелсіз тергеу жүргізу үшін Шыңжаң аумағына дереу кіруге шақырды. Куәгерлердің есептері мен куәліктері көрсеткендей, Қытай Халық Республикасының осы автономды аймағында миллионнан астам ұйғыр мұсылман қамауға алыныпты. Қытай бойынша бірлескен мәлімдемені Канаданың біріккен ұлттар ұйымындағы елшісі Несли Нортон, Австралия, Ұлыбритания, Франция, Германия, Жапония және ақш сияқты елдердің атынан оқыды. Оның айтуынша, Шыңжаңдағы тұтқындау орталықтарында адамдар зорлық зомбылыққа ұшырап жатыр. Билік тарапынан азаптаулар немесе қатыгез адамгершілікке жатпайтын және арнамызды қорлайтын іс-әрекеттер мәжбүрлеп, залалсыздандыру, жыныстық және гендерлік зорлық зомбылық және балалардың ата-аналарынан күштеп айыру туралы хабарламалар көптеп келіп түсуде.
Пекин барлық талған айыптауларды жоққа шығарады. Ол ұйғырлар үшін кәсіби дайындық орталықтарын ашты деп мәлімдеме жасады. Онда биліктің айтуынша адамдарға білім алуға және жұмысқа орналасуға көмектеседі екен. Алайда куәгерлер бұл жайғаны түрмекен айтады. Онда тұтқындар өздерінің сенімдерінен бас тартуға мәжбүр болады екен. Және оларды Қытай Халық Республикасының коммунистік жетекшілердің еңбектерін тыңдауға және зерттеуге мәжбүрлейтін көрінеді. Біз Қытайда тәуелсіз бақылаушылар, соның ішінде жоғары комиссар Шыңжаңға жедел және кедергісіз кіруге шақырамыз. Сондай-ақ Шыңжаңға қатысты нәсілдік дискриминацияны жою үшін комитеттің 8 ұсынысын орындап, оның ішінде ұйғырлар мен басқа да мұсылман азаматтарды бостандыққа шығаруды талап ету керек. Нортон сонымен бірге Гонконгтағы ұлттық қауіпсіздік туралы заңға қатты алаңдап отырғанын айтып, бұл аймақтың негізгі бостандықтарынан айырылғанын атап өтті. Сонымен қатар Тибеттегі адам құқықтарының бұзылу тақырыбы да кеңінен көтерілді.